Республикалық таза Қазақстан акциясы Қордайда да жалғасуда. Таза өлке тақырыбын арқау еткен көпшілік ауыл аймақты түрлі қалдықтардан тазартты. Жас көшеттер отырғызды. Аудан әкімінің орынбасары Бақыт Сағатовтың басшылығымен мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері түрлі кәсіпорындардың ұжымдары болашақ шағын ауданында 500-ге жуық қарағаш көшеттерін отырғызды. Сондай қаудандағы өзге де мекемелер абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Аудан бойынша аталмыш науқанға 2000-ға жуық адам қатысты. Ондаған тонна қоқыс пен қалдықтар шығарылды.